Мөлдір, әлі жиналмағансың ба? Ұшаққа кешігеміз ғой. Тездесең, жаным ау. Барлығы жоспар бойынша, уайымдама. Шығатын уақыт болды ғой. Әлі кезекте тұруымыз керек. Отырғызу талонын алу керек. Одан кейін әуежайдың тексеруі бар. Отырғызу талоным ұялы телефонымда. Рейске тіркеліп қойдың ба? Оның бәрін қашан үлгеріп жүрсің? Сен де тіркеліп қойдың деп ойладым ғой. FlyArystan рейстеріне тіркеу бір ай бұрын ашылатынын білмедің бе? Мен де тіркелейінші. Үлгеремін де? Әрине, қазір көрсетемін. FlyArystan мобильді қосымшасына немесе ресми сайтына кіріп, тіркелу бөлімінде брондау нөмірі мен жолаушы тегін латын әріптерімен жазу керек. Мұнда орын ақылы деп тұр. Саған жүйе тегін орынды ұсынып тұр. Ештеңке сатып алудың қажеті де жоқ. Осы жерде ұмытпай, түсіндім дегенді басасың. Алдында осы жерден болды деп барсам, әуежайда өтпепсіз дейді. Сен де мен сияқты жарты жолдан бітті деп жүрме. Расымен күшті екен, тез-тез. Бастысы, телефоныңа жүктеп сақтап алуды ұмытпа. Әуежайда да басып шығарудың қажеті жоқ. Сен болмасаң не істер едің, жаным ау? Халықаралық рейстерге онлайн тіркеу 30 күн бұрын ашылып, 60 минут қалғанда аяқталады. Ішкі рейстерге Қазақстан бойынша онлайн тіркеу 30 күн бұрын ашылып, 40 минут қалғанда аяқталады. Саяхатқа «Я» деп айт.